Ал біздің бағдарламаға енді ғана қосылып жатқан көрермендер болса, бүгін Сәкен Сейфуллин Қарашыңырақ театрымыздың 92-ші ашылу маусымына орай бүгін біздің студиямыздың қонағы болып, талай өрендерді дайындап жүрген сол театрдың көркемдік жетекшісі Айдын Салбанов мырза. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Қалай жеттіңіз? Көңіл күйіңіз қалай? Тамаша, жақсы. Тамаша. Енді аға, тағы да сіздерді 92-ші ашылу маусымымен сіздерді шын жүректен құттықтаймыз. Осы қала тұрғындарын ғана емес, барша қазақстандықтарды рухани азықпен байытып, аянбай еңбек етіп келе жатсыздар. Енді алғашқы сұрақ, биылғы жылғы ашылу маусымының шымылдығын қандай қойылыммен ашпақсыздар? Біз енді әдеттегідей жалпы әр театрдың өзінің бір паспорты дейміз ғой. Сол сияқты биылғы маусымды, 92-ші маусымды Қозы көрпіш баяншылығымен ашамыз. Әдеттегідей халыққа сол Қозы көрпіш баяншылығымен жылдағыдай ашып жүргендей үлкен туынды, үлкен классика болған соң осымен театрдың шымылдығын ашамыз. Құдай қаласа 92-ші маусымның енді мынау біріншіден сол 92-ші маусымның ашылуымен біріншіден бұл халықтың тойы, бүкіл Қарағанды жұртшылығын құттықтағым келеді. 19 мен 24 аралығында мынау Қазақстанның КСРО-ның халық әртісі әйгілі қазақ театр өнерінің, актер өнерінің бастаушысы, көшбасшысы Қалибек Қуанышбаевтың 130 жылдығына арналған Сыншым болсын атты республикалық театрлар, 2-ші республикалық театрлар фестивалі осы Қарағандыда өтетін болады. Іріктеу кезеңінен өттік. 9 бірдей театр Қазақстанның өңірлерінен келетін болады. Осы Қарағанды біздің сахнамызда өнер көрсететін болады. Үлкен бір дода, той болады деген үмітпен отырмыз. Соған дайындық үстіндеміз. Және де өзіміздің театр, Сәкен театрда биылғы фестивальдерден құрық алып жатқан жоқ, шақыртулар алып жатыр. Оның бірін айтатын болсақ, мынау 29 мен 4 аралығында Талдықорған қаласында өтетін Бикен Римоваға арналған Бикен атындағы бірінші халықаралық театрлар фестивалі өткіл жатыр, соған жолдам алдық. Және де Петропавл қаласында өтетін Темірбек Жүргеновтің 125 жылдығына арналған республикалық театрлар фестиваліне жолдам алдық. Екеуінде де біз Атау Кере, Орлықан Бөкейдің Атау Кере пьесасымен қойылыммен қатысатын боламыз. Енді сәттілік тілеп қойсаңыздар болады. Және де қазан айында 20 мен 24 аралығында Алматы қаласында бірінші халықаралық қуыршақтар фестивалі өткіл жатыр. Өткен жылы білесіздер, маусымның соңына қарай бізде қуыршақ театр ашылғанын. Сол театрмен біз Құдай қаласа бірінші халықаралық қуыршақтар фестиваліне қатысып қалып жатырмыз. Тағы да қуанышты жағдайларымыз бар. Ол енді биылғы жылдың мерейтойларымыз да бар. Оның ішінде айтатын болсақ, Қазақстанға аты шыққан әйгілі мемлекет сыйлықтың иегері біздің Кеңес Жұмабеков Нарымбайұлы 75 жасқа толуда. Ол кісінің де мерейтойын өткізбек ойдамыз. Мерейтойына арнайы шақыртумен Қалибек Қуанышбаев атындағы академиялық театрдың режиссері Болат Ұзақов мырза келіп қазір қойылымды жасау үстінде, дайындау үстінде. Дударевтің Кеш атты қойылымы драмасы Кеңес Нарымбайұлының 75 жылдығына арналып қойылып жатыр. Және де біз Мекен Қисықов деген ағамыз бар. Ол кісінде мерейтойы, ол кісінде ауқымды қып тойлатпақ жоспарымыз бар. Биылғы енді, биылғы 92-ші маусымның басындағы жарты жылдықтағы жоспарымыз. Ал енді алда уақытта жаңағы айтатын болсақ, тағы да Қызыбек дайындық үстінде қазір процесс жүріп жатыр. Музыкалық театр болғанымыз тағы естідіңіздер. Соған байланысты Қызыбек қойылымымен музыкалық жанрда спектакль дайындап жатырмыз. Ол да халыққа жуық арада жол тартатын болады. Әзірге біздің бөлісетін ойымыз осындай, жоспарымыз. Тамаша, керемет. Енді аға, айтып жатсыздар, жаңа жаңағы маусымда тек қана сіздерде қойылымдар ғана жаңарып жатқан жоқ.
оған қоса құрам да жаңарып жатқан шығар. Құрам толықсып жатыр. Иә, кемелденіп жатқан шығарсыздар. Біреулер кетіп, біреулер келіп, сол жағын айтып өтсеңіз. Толқынды толқын қылып. Иә. Енді біреулер келіп, біреулер кетіп дегенде театр өз құрамы бұрынғы құрам орнында. Тек үстіне жаңадан осы жас мамандар нағыз профессионалдарды жаңадан оқу бітірген, шырығып тұрған жастарды алғанымыз рас, оны айтып отырмыз. Ол өте жақсы, театрдың қаны жаңарады, жаңа қойымдар қойуға мүмкіндік туғызады, жалпы режиссура деген, спектакль қою деген кейбір тұста қалай. Егер театрда жібек болмаса, қыз жібектің қойылуының маңызы жоқ. Я болмаса, жаңағы қозы болмаса, қоз көрпештің қойылымы. Құдайға шүкір қазір ортамыз толды. Қандай спектакль аламыз десек те, бізде қазір күш-жігеріміз жетеді деп кемел айта аламын. Енді мысалы, жаңа құрам келеді ғой, сіздер енді ескі құрамды білесіздер, олар қалай ойнап шығалатын, жібегі болсын, қозысы болсын, мәжіні болсын. Жаңа құрам келгенде оларды қалай тексересіздер? Маған әркез, біз кинода былай деп көріп үйренгенімізді, жылы ақ фонға қойып қояды актерді, жыла дейді, күл дейді, ол жерде не келеді ойнар режиссер соны айтады, ана адам эмоцияны шығара алса, сонымен алады дейді. Сіздер қалай таңдайсыздар? Енді осы тұста мен айтар едім, жалпы өз пікірім ғой. Театрда 30 жыл істе, 40 жыл істе, 1 жыл істе, бірақ рөлге келгенде, әр келген жаңа рөліңе аппақ бет сияқты келу керек дейді. Іштеңке жазылмаған, түк білмейтін, шыттай жаңа болып келу керек. Сол тұрғыдан келген кезде мен ойлаймын, 70 жыл істесін, 40 жыл істесін, 1 жыл істесін, әртіс шыттай жаңа, жаңа туған сәбидей болып келу керек. Осы тұрғыдан алғанда әр рөлге әр түрлі келеді, ал енді жаңағы әртістерді дарынын тексеру дегеніміз енді ол көркемдік кеңеспен қабылданады театрға. Ол оқу бітір дегенде барлығын жапа-тарма қабылдаған емес, ол көркемдік кеңес бар. Сонда көреміз, оның да өзінің бір әртістері бар тексеретін. Монолог оқыту, поэзия оқыту, этюдтар жасату, оның әнге деген қабілетін тексеру, вокалды данныйлар дейміз ғой, қабілеттен. Сондай тексеріп алады, оның бәрі өткен мектептен өтеді. Сотырғыдан келгенде ақырында бақырын шет жағасын көреміз. Оның кейін спектакльді бір күнде шығара салмайсың ғой. Ол бір айға дейін, бір жарым ай, екі айға дейін, үш айға дейін жұмыс істеп жатқан кездер болады. Сол кезде орнымен көрінеді. Егер болмай жатса басқа әртісті таңдап көреміз. Құрамымен түседі ғой. Бірінші құрам, екінші құрам деп, үш құрамға дейін, төрт құрамға дейін түсіп жатады. Кейбір әртістер өздері өздерін ұсынып жатады, мен ойнап көрсем деп. Ол мүмкіндік бермеу біздің қасиетімізде жоқ дүние, мүмкіндік беруіміз керек. Егер әртіс өзі сұранып тұрса, құбағып көрсін, жасап көрсін, қабілеті жетпей жатса өзі де түсінер. Әрине, жұмыла көтерген жүк жеңіл ғой. Осы театрға қызмет етіп жатқан соң, осы елге қызмет етіп жатқан соң, осы театрдың өзі, осы өнер ордасының жан жақты болғанын қалаймыз да. Енді жалпы біздің қаламызда театрдың көрермендері қазір көбейіп келе жатыр, саны толық келе жатыр. Енді өздеріңіз күн сайын дайындық жүріп жатыр, қойылымдар қойылып, қаншама тер төгіліп жатыр. Жалпы еңбектің еленгенін көріп бір ғанибет қой. Жалпы көрермендерден бір кері байланыс сезілей ме өздеріңізге? Әлеуметтік желіде болсын, көшеде кетіп бара жатқанда болсын, немесе қойылым біткеннен кейін бірден тілек лебіздерін білдіріп кетер дегендей. Ол әрине, ондай кері байланыс жүріп жатыр. Жай ғана қойылымдайтынбыз, қойылымнан кейін қазір біздің әртістеріміз ойыншықтарын сыйлайтын хат жазатындар да бар. Жаңағы фотоға түсу қазір дәстүрге айналып келе жатыр. Қойылым біте салысымен көрермендер фотоға түсу, естелікке фотоға түсіп, мынау қалса екен бізде естелік көп деп айтып жататындар бар. Және де кері байланыс деп түсінемін мен жалпы театрдың көрерменнің санының артуы. Өйткені соңғы жылдардағы қойылымдардың барлығында дерлік аншлагпен өтіп жатыр. Онан кейін осыған дейін қойылымдар аптасына екі қойылым жүріп жатқан болса, қазір біз аптасына бір күн демалып алты күн қойылым ойнап жатырмыз. Күніне екіден үштен жүріп жатады. Және мынау тикетоннан қазір билетіміз өте белсенді өтуде. Залдың жартысынан көбі тикетоннан өтіп жатыр. Ол да бір үлкен жетістік. Енді оның бәрін айтқанда ол әріптестеріміздің ұжымның да еңбегі бар, ол жерде жақсы менеджердің еңбегі бар, мен оны асынсызып тұрып айтқым келеді. Өйткені Құрман Өмірбекұлы біздің театрымыздың директоры, өте керемет менеджердің бірі.
Қазақстандағы беделді менеджерлердің алдыңғы қатарындағылардың бірі. Сол кісінің еңбегі зор деп білемін. Мен оны көптеген жұрттың көзінше алғыс ретінде айтқым келеді, өйткені осы театрдың дамуына қарсы тұрған үлкен септігін тигізіп жатқан азаматтардың бірі. Мысалы, қазір жаңа бір жоспарымды айтып отырмын, біздің келесі жылы Қарағанды қаласының 90 жылдығы ғой. Келесі жылымызды біз 90 жылдыққа арнаған бағытталған дүниелер қойылатын болады. Үлкен той өткізсек деген ойымыз бар осы Қарағандының өз еліміздің 90 жылдығына, мерейтойына. Ал енді жаңа кері байланыс деген осы, көрермендер келіп тұрады. Иә, енді таңғы ұйқыңызды бөліп біздің студиямызға келгеніңізге рахмет. Айдынаға енді өмірдің, өнердің айдынында талмай жүзе беріңіз. Әмин. Осы Қара Шаңырақ театрымыздың шаңырағын жерге түсірмей, әрқайсыларыңыз бір-бір талантсыздар, бір-бір шаншылған алтын уықсыздар деп қояйын. Енді театрымыздың 100 жылдық мерейтойында да аман-есен жолығатын күнге жетесіз. Рахмет. Құрметті көрермен, олай болса біз бұнымен тоқтатпаймыз. Алда көптеген пайдалы ақпараттарымыз бар, сол себепті арнамыздан алыстамаңыздар.